Достар, 150 просмотр үшін рахмет. Бізде уже Дидар жазылып жатыр. О, дәрігер шықты. Дәрігер, қалайсыз? Бізде операция жақсы өтті, сәтті өтті деген сияқты. Сәтті өтті. О, енді менің арманым орындалды. Иә, сіздің робукстарыңыз үшін рахмет. Айтпақшы, Дидарға кірсем бола ма? Иә, ой, иә деппін ғой. Жоқ, кіруге болмады, потому что ол мен уже кете берсем бола ма? Қоя тұрыңыз, Дидардың сізден басқа жақыны жоқ сияқты. Мен сізге дәрі бер жазып беріп жіберейін. Маған ба? Жоқ, Дидарға. А, жарайды, қазір жазып беремін онда. Сіз кімсіз? Мен оның подругасымын. Подругасы ондай бола ма, не? Иә, болады ғой енді. Мә, не деген көп дәрілер. Кәні, бір көрейін, иә? Иә, көріңіз. Мен сізге қанша? 20 бет. Оны не істейсіздер? Оның денесін байлаймыз. А, жарайды. Денесіне не болды? Ештеңе болған жоқ, жай ғана енді авария деген сияқты. А, мына жерден алады екен ғой. Дәрігер, қайдасыз? Алды жақта. Қай жақта? Алды жақта, больницада, кірген жерде. Қарасаңызшы. А, қазір барамын. А, мінекенсіз ғой. Міне дәрілер. О, дәрілер ма? Жарайды, рахмет сізге. Қанша болды бұлар? 120 теңге. А, чекті әкеліп беріңізші маған. Жарайды, жарайды, әкеліп беремін. Так, мына жерде күтсем бола ма? Иә, күте беріңіз. Қазір біз Дидарға барайық. Мә, достар, 150 просмотр үшін тағы да рахмет. О, Дидар, сәлем. Қалай, наркоздан ояндың ба? Иә, ояндым. Мә, тәуірсің бе? Аяқтарың жақсы ма? Иә, жақсы. Тек болған аяғым кішкене ауырып тұр. Мынау не, инвалид па? Жоқ, инвалид емес ол. А, жарайды, жарайды. Менің аяғым жай 10 күн жата тұруым керек солай. А, жарайды, жарайды. Айтпақшы, сен жазылдым деген ойдасың ба? Иә, ойдам. Арадан 10 күн өтті. Сәлем, Сезім, қалай қарайсың? Мен саған бірдеңе айтпақшы едім. Екеуміз бірге жүрейікші, қайтадан қосайықшы, потому что біздің ата анамыз екеуміз сөйлескімізді біледі. Даже менің достарым да біледі, сыныптастарым да. Бәрі біле ма? Жарайды, бірақ мен сенімен қосыламын, бірақ сыныптастарыңа, достарыңа айтпай ақ қойшы, ертең менің үстімнен күліп жүрсе. Жарайды, жарайды, олар білгенде тек досым ғана біледі. А, жарайды. Онда не істейміз? Ертең кездесейік. Жарайды. Онда сау бол, сау бол. Сен неге кетпейсің? А, қазір кетемін. Не істеп жүр Дидар? О, Сезім, қайтадан қосылдың ба, не? Иә, әпке, қайтадан қосылдым. А, жарайды. Есікті іле салайын. Әпке, сіз бірдеңе болмақшысыз ба? Иә, қазір төбеге кетемін. А, жарайды. Шынымен де әпкем төбеге кетіп қалды ғой. Айтпақшы, мен сәнделейін. Қазір мен кетемін енді. Ура! Ойбай, сыртқа тез шыққым келіп тұр, потому что қазір мен Дидармен кездесемін тағы да. Ура! Біз Дидармен қайта қосыламыз деген үміттемін. Ойбай, жаңбыр жауып жатыр. Жігіттер деген кетпейді. Жігіттер, жігіттер, қайдасыңдар деген ойында айтамын. Сумкамда қазір зонтик болу керек еді. Ойбай, бісміллә, мылтық көрсетіп қойдым ғой. А, жігіт, көмектеспеймін. Жоқ. Ойбай, бас ана боқ сияқты шықты осы. А, ана жерде тұр еді ғой, міне, міне. Былай дұрыстап алайық. Ойбай, басыма жаңбыр тиіп жатыр. Кеттім. Болды. Мә, ана отыр ғой Дидар. Мә, қазір кафешкаға барам. Эх, мә, жаңбыр ғой мынау, машинамен келіп әкетуді дегенді білмейді. Бірақ қойшы, апаратын әпке. Мына әпкемен отыр ма? Сезім, кел. Еще Сезім, келсе. Келмеймін мыналармен, вообще изменять істеп отыр. Еще маған прикол істеп отыр ма? Басы жасамай ма ананың? Мә, еще кешірім сұрайды да, ана қарасаңдаршы, изменя тағы да. Мә, беті былш етіп кеткен, шынымды айтсам ше. Мынандай жігіттермен мен сезгем даже Дидардың осылай екенін дегендей. Есікті ілейінші, светтерді өшірсем екен. Жоқ, өшірмей ақ қояйыншы, жарайды. Так. Мә, достар, мен бұны қалай кешіремін? Достар, сіздер кешіріңіздер. Достар, осымен біздің видео аяқталды. Егер сіздерге төртінші час керек болса, яғни мен Дидардан барып, не үшін мен онымен, мен әпкем сөйлесіп тұрған сұрауым үшін, сол үшін, достар, 250 просмотр жинаңыздар. Достар, короче, давайте. Достар, 250 просмотр жинауды ұмытып кетпеңіздер. Алдыңғы видеода 150 просмотр үшін Жандарым, рахмет. Достар, тағы да 150 просмотр үшін рахмет сіздерге, алғысым шексіз. Сіздер новый подписчиктер, сіздер, жандарым, сағынды. Бір, екі, үш.